Халыққа қызмет көрсету орталықтарына бармай-ақ тұрғылықты мекенжай бойынша тіркеуге тұруға және одан шығуға болады. Бұл келесі жылдан бастап электронды үкімет порталы арқылы іске асырылады. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері хабарлады. Сондай-ақ мамандар электронды үй кітапшасын әзірлеген. Кітапшаға ақпарат және коммуникациялар, әділет және Ішкі істер министрлігіндегі мәліметтер біріктірілген. Жаңа жүйе халықтың көшіп-қонуына мониторинг жүргізуді жақсартады. Ал үй иесіне оның меншігінде тұрған адамдар туралы толық мәлімет алуға мүмкіндік береді. Бұл жаңашылдықтар азаматтардың уақытын үнемдеп, тапсыратын құжаттар санын қысқартады. Максималды түрде құжаттар топтамасы қысқарды. Яғни бұрында тіркеуге келген азаматтар жеке басын куәландыратын құжатты, сонымен қатар үйіне құқық беретін екінші нысандағы жаңағы арнайы анықтамаларды беру талап етілетін болса, құжатпен, яғни жеке куәлікпен келуге міндетті.